Мемлекеттік сатып алу арқылы 75 миллион теңгеден астам бюджет қаржысын жымқырмақ болғандар анықталды. Аталған факты мұнайлы аудандық құрылыс бөлімінде тіркелген. Қызылтөбе ауылдық округіндегі жаңа тұрғын үйлерді газбен жабдықтау жобасына қаралуы тиіс, 630 миллионға жуық теңгенің үстіне 75 миллион теңгеден астам қаражат артық жазылған. Прокурорлық қадағалау акциясы бойынша заңсыз мемлекеттік сатып алу конкурсы тоқтатылып, екі лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды.